Армысыздар, құрметті көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы. Қазір көретіндеріңіз. Алматы облысында бірнеше шенеунік парамен ұсталды. Олар кімдер, әкімдіктегілер мердігерлерден қанша сома алған? Алматыда техникалық қызмет көрсету орталығы өртке оранды. 20 көлік жанған төтенше жағдайға не себеп, зардап шеккендер бар ма? Қарағанды облысындағы қарттар үйінен 100-ге жуық коронавирус жұқтырғандар анықталды. Жергілікті басшылығын деттің дендеп кетпеуіне қарсы қандай шара қолдануда? Байланыста болған барлық адамдар шеңбері анықталып, мекемеде дезинфекциялық өңдеу жұмыстары да жүргізілді. Алматы облысында бірнеше жемқорлық дерегі әшкере болды. Талғар ауданының әкімі Серікжан Ерекешев пен оның орынбасары және коммуналды шаруашылық бөлімінің басшысы пара алғаны үшін ұсталғаны жайлы ақпарат расталды. Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл қызметінің мәліметінше шенеуніктер мердігер ұйымның директорынан атқарылған жұмыстар туралы актіге қол қойып беру үшін 10 миллион теңге ақша алған. Еске салсақ, Серікжан Ерекешев Талғар ауданы әкімі болып былтыр тамызда ғана тағайындалған еді. Сондай-ақ облыстық білім басқармасының басшысы Майгүл Омарова мен білім саласындағы ақпараттық технологиялар орталығының директоры Арапби Меңлібаев ұсталды. Тағы басқарманың мемлекеттік сатып алу бөлімінің бас маманы Бақыт Абдулданова да іске сыбайлас болған. Күдіктілер 406 миллион теңгеге сатып алынуы керек болған 2522 ноутбуктың 37 миллион теңгесін өз қалталарына басқан. Қазір қылмыстық іс қозғалып, сыбайластар тергеу изоляторында қамалды. Ал Алматыда техника жөндеу орталыға өртке оранып, 20 көлік толығымен жанып кетті. Жұмысшылар қызыл жалын басталған кезде тек 15 машинаны сыртқа шығарып үлгерген. Оқиға кеше кешкі сағат 10-дар шамасында болған. Дереу жеткен төтеншеліктер оттың ішінен 4 газ баллонын сыртқа шығарып, 600 шаршы метр аумақты ғана сөндіріп үлгеріпті. Ал жалпы аумағы 1300 шаршы метр болатын орталықтың қалған бөлігі толық өртенген. Абырой болғанда жақын орналасқан жанармай құю бекетіне жалын жеткен жоқ. Төтенше жағдайдан зардап шеккен ешкім жоқ. Қазір тиісті сараптама тағайындалып, өрттің неден туындағаны анықталып жатыр. Жалпы өрт сөндіру жұмыстарына 40 астам адам, департаменттің басшылығымен қоса 40 астам адам жеке құрам және 15 бірлік техника жұмылдырылды. Абырой болғанда зардап шеккендер, мерт болғандар жоқ. Қарағанды облысындағы қарттар үйінде коронавирус ошағы анықталды. Кейбір дерек көздерінің хабарлауынша қауіпті індет пансионаттың 70 тұрғыны мен 26 қызметкерінен табылған. Мамандар вирус ошағын дереу оқшаулап, қауіптің қайдан келгенін анықтап жатыр. Еске салайық, Шахан ауылындағы қарттар үйі былтырғы наурыз айынан бері карантинде болатын. Қазір ондағы барлық адамдар жаппай ПТР тестілеуден өтуде. Шахан елді мекенін тұтас оқшаулау мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Байланыста болған барлық адамдар шеңбері анықталып, мекемеде дезинфекциялық өңдеу жұмыстары да жүргізілді. Барлық науқастарға инфекциялық стационарларда қажетті емдеу шаралары көрсетілуде. Коронавирусқа қатысты статистикамен бөлсек, соңғы тәулікте елде 1228 адамның коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Ең көп көрсеткіш Павлодар облысында, онда бір күнде 235 адам ауруға шалдыққан. Жалпы эпидемия басталғалы індеттің ілмегіне ілінгендер саны 190 мыңның шамасында, ал кеше 6 қазақстандық кеселдің кесірінен мерт болған. Сондай-ақ бір отандасымыз коронавирустық пневмониядан көз жұмды. 2 ақпандағы эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасына сәйкес Қазақстанның 4 облысы қызыл аймақта тұрған еді. Бүгін бұл тізімнен Батыс Қазақстан облысы шығып, сары аймаққа енді. Осылайша қауіпті аймақта Қазақстанның 3 облысы тұр. Олар Ақмола, Павлодар және солтүстік Қазақстан облысы. Ал Атырау, Қостанай, Қарағанды, Шығыс Қазақстан және Батыс Қазақстан облысы мен Нұр-Сұлтан қаласы сары аймақта орналасқан. Қалған өңірлер жасыл аймақта. Ал әлемде инфекция жұқтырғандар саны тұрақты түрде өсіп келеді. Бүгінгі күні әлемде 104 миллионға жуық жағдай тіркелген. Жер шарының 2 миллионнан астам тұрғыны пандемияның құрбаны болды. Әлемдегі беделді медициналық журналдардың бірі Lancet ресейлік Sputnik V вакцинасының клиникалық сынақтарының 3-ші кезеңінің нәтижелерін жариялады. Нәтижелер оның коронавирусқа қарсы жоғары қауіпсіздігі мен тиімділігін көрсетті. Зерттеуге Мәскеудегі 25 аурухана мен емхананың базасында 20 мыңға жуық еріктілер қатысқан. Сонымен қатар Сербияда әртүрлі вакциналар сатып алуда, бірақ Балқан Республикасында орыс және Қытай дәрі-дәрмектеріне басымдық берілді. Бұл препараттар Еуропалық дәрі-дәрмек агенттігімен мақұлданған жағдайда Еуроодақтың басқа елдері оның ішінде Германия мен Францияда сатып алуы мүмкін.
Өз кезегінде Ресей Еуропаға 100 миллион доза Спутник V вакцинасын жіберуге дайын екендерін жеткізді. Өзге де ақпараттарға ойсайық, Алматы қаласы аудан әкімдерінің халық алдындағы есептік кездесулер жалғасып жатыр. Аптаның үшінші күнінде Әуезов ауданының әкімі Сайран Тәпенұлы аудан тұрғындарының түйткілді сұрақтарына онлайн форматта жауап берді. Кездесуде әлеуметтік саладағы сұрақтардан басқа ескі үйлерді сүру мен тротуарлар салу, лифттерді жөндеу мен балалар алаңына қатысты сауалдар да қойылды. Сүлейменова көшесі 43-ші үйдің тұрғынымын. Біздің үйлер 60-шы жылдар салынған. Қазір өте қауіпті, апатты жағдайда. Құрметті әкім мырза, сізден сұрайтыным, біздің үйлер қашан бұзылып, орнына жаңа үйлер салынады? Сүлейменова көшесінде осы ветхай жүйлер, ветхай деген ескірген үйлердің саны 49 болып табылады. Соның өткен жылы 5-еуі сырылған болатын. Соның орнына 3 көпқабатты, 16, 17 және 9 этажды үйлер салынуы жоспарланған болатын. Енді қазіргі таңда бұл жұмыс біріншіден жаңағы көрші үйдің тұрғындары кішкене қарсы болғасын, құрылыс жұмыстары тоқтап қалған. Бірінші кезектің жұмысы осы наурыз айында басталуға жоспарланған. Жаңа 72-ші мектептің жанында қоршалып тұрған, сол жерде құрылыстар басталады. Ал ауданда өткен жылы екі қызмет көрсету саласының жаңа нысан ашылған еді. Нәтижесінде 465 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Одан бөлек 44 жоба іске асырылып, 3,5 мыңға жуық жаңа жұмыс орны құрылды. Аудан 93%-ға жарықтандырылған, ұзындығы 28 шақырым болатын 51 көшеге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 13 шақырым жаңадан жүргіншілер жол салынды. Алматыда кітапханаларды жаңарту жұмыстары жүйелі жалғасып жатыр. Өткен жылдан бері шаһарда 10 кітапхана жаңғырған. Мұндай жұмыстардан кейін оқырмандар саны 25%-дан 50%-ға дейін көбейіпті. Оның басым бөлігі балалар. Осы орайда зиялы қауым өкілдері кітапханалардың өзгерісіне оң баға берді. Мынау кітапхананы жаңғыртуымыз, кітаптарды жинауымыз, сұрыптауымыз, реттеуіміз, саралауымыз ол өте керемет нәрсе. Ертеңгі күн ол заттық мәдениет, рухани мәдениет деген екі мәдениет бар. Сол рухани мәдениеттің алтын қазығы кітапхана. Сол кітапханада балаларымыз, ұрпақтарымыз барса, мынау мемлекетіміздің тағдыры да, болашағы да, келер көгінгі өсіп өніп келе жатқан ұрпақтарымызда өте білімдар болар еді. Жалпы кітапхана деген бұл мәдениет ошағы адам өмірінде оның руханиятында ерекше орын алуға тиісті бір мекеме. Қасиетті ұяқ. Енді осы мынау жаңа жылдан бері қарай бір сыпыра кітапханалары ашылып жатыр. Ол мынау заманауи талаптарға сай жасөспірімдерді кітапқа баулу, оқуға баулу. Онда тек қана кітап емес, басқа да мәдени іс-шаралар өткізетінін байқадым. Көптеген жұмыстарын жасалып жатқанын көріп өзім де таң қалдым және сүйсіндім. Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлы тек қазақ халқына емес, күллі түркі жұртына әйгілі. Ұлы тұлғаның 175 жылдығы аясында оның әндері мен шығармалары Еуропа елінде кеңінен шырқалды. Мерейтойдың жоғарғы деңгейде өтуіне үлес қосып, ақынның шығармаларын насихаттап жүрген өнер иелері халықаралық түрксой ұйымының алғыс хаттарымен марапатталды. Біз Сараево қаласында, яғни Босния-Герцеговина мемлекетінің Сараево қаласында Сараево қысқы фестивалі болды. Сол жерде Бетховеннің жаңа мерейтойымен қатар Абай атамыздың мерейтойы аталып өтілді. Сол жерде мен Абай атамыздың ән орындап, орындаушы болып қатыстым. Содан кейін Сербия мемлекетінде, яғни Белград қаласында да осы Абай атамыздың 175 жылдық мерейтойы үлкен деңгейде атап өтілді. Сонымен қатар Абай альбомы жарық көрді. Халықаралық түрксой ұйымы жариялаған еңбекте ұлы ақынның өмірі мен шығармашылығы сыр шертіледі. Аталған туындының таныстырылымы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде онлайн режимде өтті. Жиынға еліміздің зиялы қауым өкілдері қатысып, тау тұлғаның құнды мұраларын сөз етті. Енді аталған кітап түркітілдес мемлекеттеріне де жіберілмек. Бүгін Алматыда мүмкіндігі шектеулі жандар мен көпбалалы аналарға сұлулық салондары тегін қызмет көрсетті. Алматылы отбасын қолдау орталығы ұйымдастырған акция 2019 жылдан бері бар. Қайырымдылықтың арқасында осы уақытқа дейін көптеген тегін шеберлік сағаттары өткізіліп, арнаулы көмек көрсетілген. Енді мұндай шара ай сайын өтіп тұрмақ.
Я была очень рада. Маған осындай акцияның өткізіліп жатқандығы туралы өздері хабарласып айтты. Шыны керек, басында сенбеп едім. Қазір қатты қуанып отырмын. Әрине, әр әйел адам сұлу болғысы келеді ғой. Ардақты ағайын, айтар ақпар әзірге осындай. Сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда қайта қауышқанша.